Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанның үшінші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты Қазақстан халқына жолдауында бюджет шығыстарының тиімділігін арттыру туралы нақты міндеттерді қойды. Мемлекеттік шығындардың сапасын және қаржы ағымдарының ашықтығының деңгейін көтеру үшін біз келісімшарттарда қазынашылық сүйемелдеуді енгізуді ұсынамыз. Жүргізілген талдау көрсетілгенде Қазақстандағы көлеңкелі экономика көлемі ұлттық статистика органдарының ресми деректері бойынша ішкі жалпы өнімнің 20%-нен асады. Көлеңкелі экономиканың ірі негіздерінің бірі мемлекеттік сатып алуда жалған кәсіпорындар арқылы бюджет қаражаттары қолма-қол ақшаға айналдыру жолымен жасалатын заң бұзушылықтар болып табылады. Оның ішінде бөлінген ақша қаражатының 1/3 құрылыс және сауда салаларына тиесілі. К сожалению, на сегодняшний день в сфере строительства существуют серьезные проблемы. Во-первых, необоснованное завышение сметы расходов на строительство, срыв его сроков и низкое качество. Во-вторых, львиная доля нарушений бюджетного законодательства и закона о госзакупках приходится на сферу строительства. В-третьих, высокая доля лжепредприятий. Из 1792 лжепредприятий в прошлом году доля по отрасли строительства составляет 28,6%. Анализ показал, что средний пороговый показатель поступления налогов плательщиками НДС составляет 6,2% или 137 миллиардов тенге. При этом по строительным компаниям, участвующим в госзакупках, данный показатель является самым низким – 4%, тогда как среднеотраслевой пороговый показатель в целом по строительству составляет 7,7%. Четвертая проблема – это некачественное ведение документации, неполный пакет документов и, в-пятых, привлечение нелегальной рабочей силы. Аталған проблемалардың салдарынан жоғарыда көрсетілген мәселелер біріншіден бюджет шығындарына, екіншіден құрылыс объектілерінің сапасының төмен болуына, үшіншіден жемқорлық құқық бұзушылықтарға әкеліп соқтырады. Қолданыстағы механизм бойынша бюджет қаражаты мердігерлердің банктердегі шоттарына аударылғанда тексеріледі, одан әрі қаражаттың қозғалысы бақыланбайды. Сол себептен қолма-қол ақшаға айналдыру жағдайы да туындайды. Шешу жолдары. Жоғарыда айтылғандарды жою мақсатында құрылыс бойынша мемлекеттік сатып алу шарттарға қазынашылық сүйемелдеуді енгізу ұсынылады. Бұл инструмент төлемдердің ашықтығын, салықтардың толық төленуін, құрылыс сапасын бақылауды, бюджет қаражатының мақсатқа сай пайдалануын және сатып алуларда ұлттық өнімнің деңгейін көтеруге қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Құрылыс бойынша мемлекеттік сатып алуды қазынашылық сүйемелдеу механизмі мемлекеттік органдармен, бизнес қоғамдастықпен талқыланып, халықаралық тәжірибе мен квазимемлекеттік және банктік секторлары шоттарын бақылаудың қолданыстағы механизмін ескере отырып әзірленді. Мы сегодня ряд совещаний таких провели с бизнес-сообществом. Сегодня у нас еще будет продолжаться специальная встреча с сообществом как раз застройщиков. Конечно же, есть много вопросов технического характера, но все они реализуемы. Суть заключается в том, что после проведенного конкурса государственных закупок денежные потоки будут сопровождаться комитетом казначейства от заказчика до конечного поставщика товаров и услуг. Для этих целей счета генеральных подрядчиков и всех субподрядчиков первого уровня будут открываться в органах казначейства. Впервые в казначейской практике с учетом международного опыта будут привлекаться услуги супервайзера. Это инжиниринговая компания по управлению проектом, которая не только отслеживает качество строительства, но и обеспечивает контроль обоснованности всех расходов. Для определения добросовестности каждого участника будут подключаться органы Комитета государственных доходов. Мы наладим сервис по предоставлению генеральным подрядчикам оценки их поставщиков, как налогоплательщиков, на предмет добросовестности по 7 критериям. По мере работы в пилоте мы должны будем вместе с Национальной палатой предпринимателей и бизнес-сообществом выработать действенные подходы по формированию реестра надежных поставщиков и подрядчиков. В настоящее время деятельность инжиниринговых компаний законодательно урегулирована и уже применяется в государственных контрактах при строительстве дорог, а также в проектах, реализуемых под контролем банков второго уровня.
В соответствии с действующим законодательством, инжиниринговые компании при оказании своих услуг несут полную гражданскую и уголовную ответственность. При этом для усиления контрольных функций супервайзеры мы предлагаем наделить дополнительными полномочиями. Это, во-первых, согласовывать реестр поставщиков, представленный генеральным подрядчиком. Во-вторых, подтверждать финансовые расчеты для оплаты в соответствии с проектно-сметной документацией через так называемый платежный сертификат. В-третьих, согласовывать с подрядчиком перечень затрат по строительству для предоставления в казначейство. В-четвертых, вносить предложение заказчику по корректировке предъявленных для оплаты документов или исключению из актов приемки выполненных работ, предъявленных к оплате, стоимости объемов работ, которые не соответствуют государственным нормативам и проектной документации. Казначейство обеспечивает контроль целевого перечисления средств по открытым счетам государственных закупок подрядчику и субподрядчикам. Платежи будут осуществляться в соответствии с перечнем затрат и на основе платежного сертификата супервайзера. В свою очередь, Комитет государственных доходов будет участвовать на всех этапах казначейского сопровождения, применяя систему управления рисками, проводить оценку рисков при выборе субподрядчиков, а также контроль перечисления средств налогоплательщикам посредством информационной системы электронные счета фактуры и проведения мониторинга платежей, представленных органами казначейства. Все процедуры по обслуживанию субъектов предпринимательства будут четко регламентированы. Обслуживание будет настроено на, возможно, кратчайшие сроки и на должном уровне. Повторюсь, это немного болезненный процесс для строительного сектора, но с точки зрения потребности, открытости, необходимости получения высокого уровня качества и конечного результата, это сегодня востребованное со стороны общества мира. Құрметті Бақшан Абдырұлы, бүгінгі күні сіздің тапсырмаңызды орындау бойынша келесі жұмыстар жүргізілді. Біріншіден, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, инженерлер және құрылысшылар қауымдастықтарының өкілдерімен және мүдделі мемлекеттік органдармен бірнеше мәрте кездесулер өткізілді. Барлық туындаған сұрақтар талқыланды және пысықталды. Екіншіден, қазынашылық сүйемелдеуді енгізу бойынша жол картасы бекітілді. Үшіншіден, пилоттық жобаны іске қосу үшін құрылыс объектілерінің тізбесі және әкімдіктермен келісіліп бекітілді. Олар Астана қаласында, Ақмола және Қарағанды облыстарында 4 объекті. Төртіншіден, ведомствоаралық келісуде жатқан нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізу жобалары әзірленді. Шоттар қазынашылық органдарында ашылуына байланысты екінші деңгейлі банктерден мердігерлерге банктік кепілдік берудің бұдан кейін қажеті болмайды. Өйткені барлық қаржы ағымдарын қазынашылық және мемлекеттік кірістер комитеттері органдары бақылайтын болады. Бұл өзгерістер тек пилоттық жобада қарастырылып жатқандықтан нормативтік құқықтық актілері келісу кезінде әріптестерімнен қолдауды сұраймын. Келешетте біз әділет министрлігіне тіркеуге осы приказды беруіміз қажет. Пилоттық жобаны іске асыру нәтижесінде қарай келесі қадамымыз қазынашылық сүйемелдеуді нормативтік бекіту үшін Қазақстан Республикасы заңдарына түзетулер енгізу болып табылады. Бұл жұмысты біз жылдың аяғына дейін жүргізетін боламыз.